қала әкімдігіне қарасты кәсіпкерлік бөлімінің ұйымдастыруымен есімхан алаңында азық-түлік өнімдері мен жәрмеңке өткізілді. Ата заң қабылданған күннің құрметіне орай алдын ала ұйымдастырылған жәрмеңкеде тауарлардың бағасы 200 теңгеге дейін төмендеген. Мұнда облыс аумағындағы Ордабасы, Түлкібас аудандары да бой көрсетіп, өз өнімдерін алып келген. Ордабасы құс фабрикасынан келіп тұрмыз. Күркетау етінен шұжықтар 25 түрлі еттері сол өнімдерді алып келіп, осы Түркістан облысына әр жәрмеңкеде келіп, сұраныс бар халықтан. Әр келген сайын сұраныс көбейіп жатыр. Рахмет осындай Түркістан облысы шақырып, халыққа өнімімізді көрсетіп, таныстырып. Біздің бағаларды келетін болсақ, бағаларымыз 1460-тан болса үлкен дәрежелі. Кіші баға 100 теңгеден, содан жәрмеңкеге келіп 200 теңгедей төмендетіп сатып жатырмыз. Жәрмеңкеде, мысал үшін біз 1 тоннадай алып келетін болсақ, ет пен шұжық өнімдері. Соның 75% сатылып, қалғаны фабрикаға өткізілеміз. Азық-түлік өнімдерімен қатар мұнда халық емінен алынған дәрілік шипалы өнімдерді де сөрелер қатарынан кездестіруге болады. Ешкі төлінің ішек майынан жасалынған жоқпа майды сатылымға қойған Фатима Машырапова өз өнімінің пайдасымен таныстырды. Бұл маз, ешкінің іш майынан жасалынатын маз, таза табиғи өнім, ешқандай қоспа қосылмайды, химика қосылмайды, тек шөптердің сығындысымен ешкінің майы қосылады. Және қазіргі таңда Қазақстанда шығып жатқаны 7 айдың көлемі болды. 7 айдың ішінде Қазақстанның 28 қаласын қамтыдық, 5000-ға жуық клиент бар. Бұл мында көріп тұрған бүкіл ауруларға, яғни артрозға, артритке, бронхитке, ревматизмге, және варикозға ем, буын мен сүйекке қатысты аурулардың барлығына ем, дәлелденген, алып жағып емделген адамдар өте көп, алғысын білдіріп жатқан. Бұл мазды біз қазіргі таңда қазақ ата-бабаларымыздың өздері кеңінен қолданған бұрынғыларды. Қазіргі таңда ғалымдар бұл маздың ішіндегі құрамын анықтады. Ішінде өте көп деген витаминдер бар, микроэлементтер, лактоферменттер бар. Сондай ақ бұны ішіндегі құрамымен бірге ойлап тапқан менің өзімнің атам болады. Ол кісі қазір дүниеден өткеніне 5 жыл болды, сол 5 жылдан бері өзім қолға алып келе жатырмын. Бұның рыночный бағасы, базардағы бағасы 3000 теңге болады, ал бүгінгі ярмаркадағы бағасы 2000 теңге. Көкөністен бастап, оннан жасалынған тәттілер мен ет өнімдері қойылған жәрмеңкеге келіп, тауар алушылардың да қатары аз болмады. Айта кетейік, таңғы 9:00-де басталған жәрмеңке кешке дейін өз жалғасын таппақ. Көркем Бердібайқызы, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.